Поэзия, менімен егізбедің. Сен мені сезесің бе, неге іздедің? Алауыртқан таңдардан сен іздедім, қарауытқан таулардан сен іздедім. Сен іздедім кездескен адамдардан, бұлақтардан, бақтардан, алаңдардан. 21 наурыз дүниежүзілік поэзия күніне орай ұйымдастырылып отырған сырлы да саз. Бір жақсы, мәнді де мағыналы кештің куәсі болайын деп отырмыз. Бүгін шар тұрсын, жұрнайым бүгін жалында, жаратқан ием жар болсын. Онда өзімнің өнерге өмірге Алындайсың, сынағым сүрінді, шаршатса да, тәңірің маған да. Үміттенен, талпынып тәумен, тәңірге мен. Кетейін, армандардың асқарына жетейін. Тарығып ашынғанда мен сендерді асылдар деп ем, сипайды-ау шашыңнан дегем, жоқ, тас екен жүректерінде. Әйелдер ай, қандайсың? Әйелдер ай, әйелдер ай, құлар ай. Сыр жетім болар егерде, сырласар досың болмаса, қыр жетім болар егерде, қырларда гүлдер толмаса, көл жетім болар егерде, аққу қаздар қонбаса.